Қытай Халық Республикасы көптеген инвесторлардың бірі бола отырып, 15 жобаны қаржыландырды және Қазақстан бизнесімен бірге іске қосты. Әртүрлі экономиканың секторларында, оның ішінде ауыл шаруашылығы бар, металлургия, химия, мұнай-газ секторы, көлік және логистика секторы басқа да. Жалпы 15 жоба 3.9 миллиард ақш долларға. Қазіргі күні осы 15 жобада 4000-ға жоқ жаңа жұмыс орындары ашылды. Оның ішінде 95% ол Қазақстанның азаматтары жұмыс істеп жатыр осы жобаларда. Оны мен қайталап отырмын, 95% Қазақстанның азаматтары.